Баласа осы демалысыңды қалай өткізесің? Жоспарладың ба? Шынымды айтсам, дәрін апта сайын бір жаққа барам, пайдалы ет өткізуім керек, пайдалы дүниелермен айналсам деймін де, сосын апта соңында қолымда попкорн, үйде кино қарап отырам. Баласа, демалыс күннің босқа өтпесін десең, алдын ала жоспарлағаның дұрыс. Апта бойы жұмсаған энергиямызды қайта қалыпқа келтіру үшін демалысты қалай дұрыс ұйымдастырамыз? Әріптесіміз Маржан Нүсіпбектің дайындаған бейне материалына кезек берейік. Баласа, саған да пайдалы ақпарат болары мүмкін. Көрейік. Кейде жұмыс аптасы аяқталмай жатып, шаршап шалдығып, еш нәрсеге зауқымыз соқпай отырады. Ал мұндайға жол бермей, апта аяқталғанша сергек жүрудің бір амалы демалыста дұрыс демалу. Ендеше Астана тұрғындары демалысын қалай ұйымдастырады екен? Демалыс келесі жұмыс күніне күш жинауға әсер ете ме екен? Жалпы демалысты ұйымдастырасыз ба? Әрине ұйымдастырамын. Қалай демаласыз? Интеллектуалды түрде демаламын. Не істеймін? Кітап оқимын десе, демалғаннан кейін жұмыс пайдалы әсер коэффициенті көбейеді. Графигім 6-да 6 күн жұмыс істеймін, бір күн демаламын, ол бір күн демалыстымаған жеткілікті болмайды. Мен демалыс күн воскресенье обычно, воскресенье үйде болады. Әрине әсер етеді, бірақ қазіргі жағдайға байланысты оның бәрі сиреді. Оған көп уақыт бола бермейді, сонымен және мынау шектеулер рұқсат ете бермейді. Тренажеркаға барған кезде болады. Мысалы, жұмыстан кейін барасың, сосын демалып қайдасындай. Күш түссе де, организмге, ағзаның денең шаршап тұрса да, бірақ демалып қаласың да. Сауалнамаға жауап бергендердің пікірі әртүрлі. Жұмыс істеу тәртібі түрліше болғандықтан көбі демалыс уақытын үйде өткіземіз дейді. Белсенді демалыс ұйымдастыру сирек. Тіпті қазіргі пандемияда демалысты ұйымдастырудың өзі қиындап кеткенін де жасырмады. Ал психолог Күлпаш Айдарбекқызы жұмыс пен демалыс арасында баланс сақталуы керек екенін айтады. Ол болмаған жерде эмоционалдық, профессионалдық күйіп кету ықтимал. Ол болмаған жерде адамның денсаулығына әсер етеді. Жұмыс жасауына да, көңіл күйіне де, қарым-қатынас жасау жолдастарымен, туыстарымен оларға да әсер етуі ықтимал. Сондай-ақ демалысты өткізу адамның ішкі болмысымен ұштасатынын да айта кету керек дейді маман. Мысалы, көпшілік жиналатын жерді жақсы көретіндер киноға, театрға, футболға баруды нағыз демалыс деп есептейді. Табиғатты сүйетіндер тауға шығып, теңіз немесе өзен жағасында демалуды таңдайды. Ал жанымен қоса тәніне де рахат сыйлағысы келетіндер моншаны, массажды және спа салондарды нағыз демалыс орны деп біледі. Жалғыз демалғанды ұнататындар велосипед, шаңғы тебеді. Сондай-ақ қауіп пісіріп, түрлі тағам түрлерін дайындап, отбасымен демалуда көп адамға әр күнін сергек өткізуіне көмектеседі. Демалысқа шыққаннан кейін көңіл күйімізді көтереміз, бойымдағы стрессті шешеміз деп алкоголь ішуі мүмкін. Ол алкогольді ішу, ол иллюзия. Оғандан ешқандай көмек, ешқандай демалу болмайды. Ол әрине екінші күні жұмыста ол өзінің денсаулығын жойып, одан пайда емес, көбіне зияны болады. Соған да өте көп мән берген дұрыс. Тағы бір ескеретін жайт, демалысты ұйымдастырғанда өзіңіздің қандай жұмыс істейтініңізге де мән беріңіз. Яғни кеңседе тапжылмай отырып жұмыс істейтіндер демалысының бір бөлігін балық аулау, тауға шығу, тамақ жасау сынды физикалық қозғалысты қажет ететін іске арнағаны дұрыс. Ал құрылыс, аурухана қызметі сияқты ауыр жұмыста жүргендер массажға бару, шахмат ойнау немесе өзгелермен тек әңгімелесу арқылы бойына күш-қуат жинай алады екен. Маржан Нүсіпбек, Ислам Есенғазы, Абзал Исатай, арнайы Қайырлы таң үшін.